Этностар күнін Корей және еврей ұлттық мәдени орталықтары танымдық тағылымды шараларымен айшықтады. Ұлттық салт-дәстүрлерін паш етіп, халығандерін әуелетті. Сондай-ақ өңірдің өркендеуіне өз үлесін қосқан этно бірлестік өкілдері марапатталды. Урал еврейлері жаңа 5778 жылды атап өтті. Осыған орай мерекелік шара ұйымдастырылып, ұлттық ән билері орындалды. Сондай-ақ жұртшылыққа салт-дәстүр жоралғылары да көрсетілді. Жалпы еврей ұлтының өкілдері жайық жеріне 19 ғасырдың 60 жылдары қоныстана бастады. Ал соғыс кезінде олардың саны толыға түсті. 1989 жылы қаламызда еврейлер қауымдастығы құрылып, тілін салт-дәстүрін дамытуға мүмкіндік алды. Мы участвуем во всех других праздниках. Біз ассамблеяның барлық мерекелеріне қатысамыз. Енді міне бүгін бәрі бізге келді. Қонақтарды қуанышпен қарсы алудамыз. Біздің жаңа жыл 7 күнге созылады. Мерамды бізбен қатар әлемдегі барша еврей қауымдастығы атап өтуде. Ал батыс Қазақстан корейлері Чусок мейрамын атап өтті. Корейлердің еңбекқорлығы жерді баптап күтуден айқын көрінеді. Сондықтан күзгі егіс жұмыстарының аяқталғанын білдіретін аталмыш мереке халықтың басты мейрамы саналады. Бұл күні туған жерге ата-анаға құрмет көрсетіледі. 80 жылда Қазақстан гарсистерінің тағдыры түбегейлі өзгерді. Олар елдің өсіп өркендеуіне өз үлестерін қосып келеді. Әлі де қосады. Біз қазақ халқымен біргеміз. Бүгін осында ерекше мерекені қарсы алдық. Бәрін шын жүректен құттықтаймыз. Корейлер өңірімізді мекен еткен ондаған ұлыстың бірі. Соңғы санаққа сай біздің өңірде мыңға тарта кәріс тұрады. Негізінен олар сонау 40-шы жылдары халық жауы атанып, қиыр шығыстан жер аударылғандардың ұрпақтары. Биыл бұл қасіретті датаға 80 жыл толып отыр. Мои родители привезли Казахстан, Калдажинская область. Менің атанамды Қарағанды облысына күштеп көшірген екен. Сонда маған небәрі 7-8 ай болған. Содан бері 80 жыл өтті. Өстік, өндік, білім алдық, жұмыс істедік. Мұның бәрі қазақ халқының арқасында деп білем. Сондықтан алғысым шексіз. Мерекеде этномәдени бірлестік өкілдері, оның ішінде өңірге еңбек сіңген ардагерлер марапатталды. Рауан Дәлі, Рүстем Ишанов, Нұржан Қимыранов, Қазақстан, Орал.